Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кеңестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Сәлем достар, армысыздар, құрметті тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге денсаулық сағат бағдарламасы. Қытай зерттеулер тақырыбын біз сіздермен бірге арғай жалғастырамыз. Скринингтің тартымды әдістеріне басқа тамақтануға байланысты емес аурудың алдын алу үшін басқа да ұсынылған өзгерістер бар. Бұл әсіресе туыстарында немесе BRCA гендерінің болуына байланысты сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупі жоғары әйелдер үшін өте маңызды. Мұндай баламаларға тамоксифен және мастектомия сияқты дәрі-дәрмектерді қабылдау жатады. Тамоксифен танымал дәрі-дәрмектердің бірі. Сүт безі қатерлі ісігінің профилактикасы. Бірақ оның ұзақ мерзімді пайдасы түсініксіз. Ақшта жүргізілген бір ауқымды зерттеу сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупі жоғары әйелдерге 4 жыл бойы тағайындалған тамоксифен екенін көрсетті. Бездер аурудан пайда болу жиілігі 49%-ға азайтуға көмектесті. Мүмкін мұндай оң нәтиже эстроген деңгейі өте жоғары әйелдерде және пайда болады. Дәл осы нәтижеде ақыштың азық түлік және дәрі-дәрмектер басқармасы тамоксифенді тек қана қолдануға рұқсат бергенін түсіндіреді. Белгілі бір өлшемдерге сәйкес келетін әйелдер басқа да зерттеулер мүмкіндік береді. Бұл артық қандай назар бойынша осы препараттың дұрыс еместігі. Оның қалайынды көңілің, оның күттігенің болжалмаған. Екі барысында Еуропада жүргізілген аз уақытында ауқымда зерттеулер тамоксифенді қабылдаудың статистикалық маңызды пайдасын анықтай алмады. Ол оның әсерінің күшіне күмән тудырды. Сонымен қатар тамоксифен инсульт, жатыр қатерлі ісігі, катаракта, терең тамыр тромбозы және өкпе эмболиясы қауіпін арттырады деген болжамды бар. Дегенмен сүт безі қатерлі ісігінің алдын алудың оның әсері одан да көп деп саналды тәуекел. Сонымен қатар басқа дәрі-дәрмектерге тамоксифеннің өзгеру мүмкін екендігін туралы зерттеулер жүргізілді. Бірақ оларды қолдану мүмкіндігі төмен тиімділікпен шектеледі. Және немесе кейбір қолайсыз жанама әсерлер. Тамоксифен және оның тартымды аналогтары сияқты дәрі-дәрмектер антиэстрогенді әсер бар паратамид. Шын мәнінде олар эстроген белсенділігін төмендетеді. Бұл белгілі болғандай, бұл сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупінің төмендеуіне әкеледі. Бенде қарапайым сұрақ туындайды. Неліктен біз эстрогеннің жоғары деңгейі не үшін түсіндірілгенін туралы ойлаймыз. Және оның себебі тамақтанудан екенін мойындайтын болсақ, оны неге жоймаймыз? Бүгін бізде жануарлардың ақауыздары, майлары аз және дәнді дақылдардың жоғары құрамын эстроген деңгейін төмендеуге көмектесетінін көрсету үшін жеткілікті ақпарат бар. Тамақтануды өзгерту арқылы мәселені шешудің орнына біз дәрі-дәрмектерді әзірлеуге және тартуға жүздеген миллион доллар жұмсаймыз. Бұл міндетті түрде қажетті нәтиже бермейді және күтпеген жанама әсерге ие болады. Тамақтану арқылы әйел
гормондарының деңгейін бақылау мүмкіндігі. Ғылымдарға бұрыннан белгілі, бірақ соңғы зерттеудің бірі әсіресе қызықты болады. Жыныстық жетілудің басталуымен бірнеше әйел гормондарының деңгейі 20-30% төмендеді. Тіпті прогестерон үшін 50%. Тек 8 жастан 10 жасқа дейінгі қыздар орташа төмен тамақтану режиміне ауысуының нәтижесінде майлар мен жануарлардың 7 жылдық өміріндері. Бұл керемет нәтиже. Өйткені оған диетадағы шамалы өзгеріс арқылы және болашақта сүт безі қатерлі ісігінің дамуына негіз болған кезінде қыздар үшін өте маңызды уақытта қол жеткізілді. Бұл қыздардың тамақтануында күніне 28%-дан аспайтын май және 150 миллиграмм холестериннен аз бұл қалыпты өсімдік диетасы болды. Егер жануарлар өнімдері олардың тамақтануы толығымен алынып тасталса және олар ерте жаста осында диетаға ауысса, онда денсаулыққа пайдасы одан да айқын болады. Кейінірек жыныстық сезімталдық пайда болуды және болашақта сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупті төмендейді деп ойлаймын. Сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупі жоғары әйелдер баламда таңдай алды. Күту және бақылау. Тамоксифен препаратының өмір бойы қабылдау немесе мастектомия процедурасынан өту. 4 нұсқа болу керек. Құрамында жануарлардың өнімдері жоқ және құрамында тазартылған көмірсулар аз. Жоғары қауіпті топтағы адамдарда үнемі қан тағылап отырған тағам. Мен осы 4-ші баламаның тіпті бір сүт безінің мастектомиясының өткен адамдар үшін де пайдалы екенін сезімдімін. Тамақтанудың диагноз қойылған ауруды емдеудің тиімді әдісі ретінде қолдану зерттеу барысында жақсы негізделген. Екінші типті қан диабетімен тіркелген клиникада жүрек қан тамырлары аурулары бар пациенттерді кеш сатындағы меланоманы 50-ші жанағындай мәлімесінде сондай ақ жануарларындағы жүргізілген тәжірибелер кезінде бауыр қатерлі ісігі бар. Қоршаған ортаның химиялық ластанғыштары жақында сүт безі қатерлі ісігіне қатысты тағы бір тақырыпты өзгертті болды. Қоршаған ортаның химиялық ластанғыштары бар. Кен тараған химиялық заттар гормонның фонының бұзылуын тудыратында дәлелденді. Дегенмен мұндай бұзылуларға қандай гормондар әсер ететінің анық емес. Осындай зерттеулердің анықтамасы. Бағдарламамыз аяғына келді, достар. Жалғасын, келесі бағдарламада жалғастырамыз сіздерге. Келесі жолға дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сіз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүректен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік. Thank you.
сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Қалдарыңыз қалай? Армысыздар, құрметті достар, сәлеметсіздер ме? Құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Қош келдіңіздер. Сіздер назарларыңызға 25 керемет неке оқиғаларын жалғастырудамыз, кеңестер алудамыз. Қызмет көрсетілген адамға бақыт етеді. Алайда қызмет ететін адам одан бетер бақытты болады. Сіздің некеңіз тазаландырып болған соң, Құдайдың жоспары анық білінсе, сол жаратқан енің жер бетінде сүйіспеншілігінің әдемі болған суреті секілді көрінетін болады. Егер сіздер некеңізді бақытты болғанын қаласаңыздар, онда бір-біріңізге қызмет етуге кез келген мүмкіндіктерді пайдаланыңыздар. Бір-біріңізді нығайта беріп, Құдайдың жарылқауы өздеріңізге қуанатындай көрсетіңіздер. Бір-біріміздерге рухани көтере бастағанда, жаратқан Ие екеумізді рухани жағынан жоғарылата бастады. Ол тыныштығымызды көбейтіп, оның сүйіспеншілігі әрі рахымдылығымен ойналамыздағы адамдармен бөлісуге жол ашып береді. Сіздер бір-біріңізге қызмет ету арқылы нығайтқан сайын, Құдай ықпаңызды жүрген адамдарға қызмет етуге жол ашады. Оның кемелді жоспары сіздің некеңізді бақыт ететін сонша, Құдай менсінбейтін адамдарға рухани көздері ашылып, сол жайында ойландыруға мақсат көздейді. Қызмет дегеніміз әрекетпен дұрыс көз қарасқа қатысты нәрсе. Рубайыңызға қызмет етуге мүмкіндік пайда болғанда, сіз үш таңдауыңның бірін таңдай аласыз. Бұлар өсімшілдік боласадан бас тартту, күнкілдіп қызмет ету немесе шын жүректен қуанышпен содан рахаттанып қызмет ету. Иса Мәсіхтің мінез құлқы сіздердікі де болсын. Мәсіхтің құдайлық болмысы бола тұра, ол онысына жарамсылық жоқ па? Қайта өз құдіретін мен салтанатты ұлығының бас тартып, қабылады құлдың сиқын. Ол адам секілді бұл дүниеге келді. Әрі кәдімгі адамға құсап көрінді. Некеге тұрған адам өмір бойы қызмет етуге уәде береді. Сіздің жолыңызға «Я, келісем» деп айтқанымыз мынаны білдіреді. Мен сенің ең жақсы көретін мүдделеріңді іске асырамын. Сен үшін өмірімді арнап қуанышты таңдаймын. Сенің қалауларын, арман тілектерін және мақсаттарын менің өмірімде ең бастысы болады. Құдайдың сүйіспеншілігі сенімен бірге қалай көрсетуге болатынын білгім келеді. Егер сіз кішіпейіл болып, қызмет ететін адам ретінде некеге тұратын болсаңыз, онда Құдайдың керемет некелік одағы не екенін біліп аласыз. Бұл оңай емес. Болмаса оңай ма? Болады ғой, мүмкін. Алайда егер сіз Құдай дайындап қойған ең жақсысына талпынатын болсаңыз, сіздің отбасыңыз сүйіспеншілік пен қуаныш, тыныштық пен бақыттылық, рахатқа толы болып, жаратқан Иенің сүйіспеншілігімен сүйретін сол дүниеге көрсете бастайды. Сүйіспеншілік дегеніміз некенің іргетасы болып табылады. Соның мақсаты басқа адамдарға ұнайтын істеп, соған лайықты немесе лайықты еместігіне қарамастан қызмет көрсету. Сүйіспеншілік өзінің қамын ойламай, басқа адамды өзіне жоғары қояды. Ол құрбандық жасап, беріп басқа адам үшін қиналады. Ол реніштерді кешіріп, мәңгі келісімді сақтау үшін барлық қиындықтарға төзе береді. Өз жұбайының ең жақсы мүдделерін іске асыру, олардың мұқтаждықтарын өзіндігіне жоғары қою, жомартты болып құрбандық жасау қызмет деген осы. Бұл некенің табысты сыры. Сіз тоқтатып ойланып көріңіз. Жұбайыңыздың кейбір мүдделерін аттап шығыңыз. Оған не ұнайды? Иса біздің ең жақсы қызметшіміз, және сіздер Құдайдың балалары болғандықтан оның табиғаты бойларыңыздан орын алады. Сіздерде оның рухани қабілеттерін бірі, яғни қызмет етуге ұқсастығы бар. Сол аяттар туралы ойлануға уақыт арнап алыңыз. Рухани мағынада Құдай туғандар күнә жасай бермейді. Себебі олардың бойында Құдай сыйлаған және өмір қала береді. Осылайша олар Құдайдың туындаған күнә жасауының жалғастыра алмайды. Рухани
қайта туылып жаңа өмірге енесіңдер ғой. Бұл шіріп кететін табиғи тұқым арқылы жүзеге асқан жоқ. Өзінен бас тартып қызмет етуге дайын жүрек мәсіхке сенушілердің рухани мұрысының бір бөлігі болып табылады. Біз Құдай кеге уақыт арнап, онымен тығыз қарым қатынаста тұрғанда, оның қасиеттері бізге тартылып өмірімізде анық көрінетін болады. Сөйтіп, біз өмірімізбен де некелік қарым қатынасызбен Исаның қызмет қандай екенін көрсетіп, келі рухқа не ғұрлым орын берсек, соғырлы мәсіхтің қызметі біздер арқылы айқын болады. Сіз бір күні Исаның жолымен жүрген бастап, сол кезден бастап осы күнге дейін онымен тығыз қарым қатынас туралы жайында ойланып көріңіз. Оның рухы сіздің қай жағында өзгеретін жақсы адам етеді. Сіздің екеніңізді қай жолмен өзгертті. Келі рухпен тығыз қарым қатынаста тұрып, Құдай екеніңіздің оның барлық отбасында үстіне билік жүргізіңізде қалады. 1828 жылда шыққан жаңағындай түп нұсқаудағы сөздерге бойынша үстемдік деген билікпен басқару бағы бар. Бақылау, пайдалану, жоғарылы бедел мұнаны білдіреді. Сөз үстемділік анықтамасы мұқият оқып алыңызда. Ойланып сұрақ қойыңыз. Сізге жеке және ері зайыптылар ретінде бақытуға немесе қамқорлық жасау үшін қажет деп билік бізе қолыңыздан астында біреу немесе бір нәрсе біледі ме? Сіз осыны қалай атқарып жүрсіз? Сіз жұбайыңызбен бәсекелістік жасамай, оның бірге бұлай әріптес болып аласыз. Сіз балаларыңызды, қызметіңізді, үйіңізді одан жақсы қалай басқара аласыз? Сіздің басқаруыңыз шығып, өзіңізден үстем болып кеткен өмірдің саласы бар. Егер солай болса, онда соны түсіндіріп айтыңыз. Осымен анықтамамен базарымыз бүгін күнге аяғына келді. Сіздерді келесі жолы, келесі жалғасына шақырамыз. Оған дейін сау саламат болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қарыңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе, келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Әрбір мәсіхшінің қорғаушы періштесі бар. Бұл сенімді күзетшілер әділеттерді Әзәзілдің әрекетінің қорғайды. Оның шайтанның өзі де мойындайды. Айып Құдайдың бекер қорқама екен. Сен емес пе оның өзін, үйін, дүниесін жан жағынан
бекініс жасап қоршап тастаған дейді ол. Жыршының айтуынша Құдайдың періштелері имандалардың қасынан табылып, оларды пәлілден қорғайды. Құтқарушы өзіне сенетіндерге үнемі қамқорлық жасайды. Сақ болыңдар. Осы кішкенелердің бірде біреуін менсінбей жүрмендер. Сендерге айтамын. Олардың періштелері көктегі әкемнің келбетін әрдайым көріп тұрады. Балаларды қорғайтын періштелер Құдай әкенің алдына қай уақытта болса да келе алады. Шайтан бар зұлымдықтың Құдай халыққа бағыттайды. Бірақ оларды көктегі періштелер мызғамай күзетеді. Сенетіндерге бұл ауадай қажет. Бұл жандар өте қауіпті жау. Қара күштің иесімен шайқасатын болғандықтан шайтанды жақсы білетін Құдай балаларды ерекше қорғайды және оларға өзінің игілігін сыйлайды. Әуел баста бұл зұлымдықтың рухтары табиғаты жағынан таза, пәк және күнәсіз болған. Бірақ күнә жасап, бойларын зұлымдық билеп алғаннан кейін, олар адамзаттың көзін жойып, Алланың масқаралау үшін бастарын біріктірді. Олар шайтанды қолдамаймыз деп, онымен бірге аспанның қулады. Сол уақыттан бері бірінші ғасырлар бойы Құдайдың билігін қарсы шайқасып келеді. Киелі кітап бізге адамзатты бейбітшілік пен бақыттан жұрдай қылу үшін қызмет етіп келе жатқан өте күшті айлакер, қатыгез, әр түрлі лауазымдағы періштелер жайлы айтылады. Көне өсиетте олар жайлы аз айтылады. Өзгені шайтандар өз биліктері мен күштерін Мәсіхтің жердегі қызметі кезінде көрсете бастады. Мәсіх жер бетінде Құдайдың жоспарын іске асырып, адамзат баласын құтқарып қалу үшін келді. Ал шайтан болса, бұл әлемнің оған тиесілі екенін дәлелдей бастады. Сол кезге дейін шайтан пластинадан басқа жердің бұрын-бұрыншты барлығына түпқа табынушылықты тұқымнен сеуіп үлгерген болатын. Сол себепті Мәсіх осы жерте келіп, айтулы халықты Құдайдың нұрына бөлегісі келді. Осы арада екі күштің иелері бір-бірімен қақтығысты. Иса өзінің мейірімшілдігін пен сүйіншілікке толы қолын созып әлемге бейбітшілік пен кешірім ұсынды. Ал қара күштен иелері жер олардың ғана билігінде емес екенін. Иса жеңсе олардың қожалықтары аяқталатынын жақсы білді. Жынжырлауы арыстандай күте түскен әбіліс ақырап жаңа күшпен адамдарға өз билігін жүргеге бастады. Жаңа өсиет бізге бойларын жын билеп атқан адамдар болатынын жайлы айлағанды. Олардың тәндері ғана қасірет шегіп қойған жоқ. Иса кіммен қақтығысып тұрғанын жақсы білді. Және де біліп қана қойған жоқ, олардың көрді де. Келі жазба Гергесин жерінде. Мұндай жындарған адамдардың көп болғаны жайлы және оларды емдеу кезінде Исаның қандай мейірімділік пен күш көрсететінін жайлы айтады. Бұл бешаралардың бойларын беймәлім күш билеп алатын, соншалықты олар ақырғанда ауаны шайқатылдап, ауыздарының көбік атқылап өздеріне ғана зиян келтіріп қоймай, қолдарына түскен адамдарға да зиян келтіріп олардың мерт қылған жылдандықтарының қансырап бүннен кем болған денелердің және ой жүйелерінің істен шыққан көргенге әзәзіл қуаншала шек болмады. Осылайша жандағындардың бірі Исамен кездескенде түмен менің алты өткен біз үшті деген болатын. Рим әскерінде түмен үш немесе 5000 адамның құралатын. Ала сұрған шайтанның әскері де осындай топтарға бөлінген. Айтулы жандардың тобының құрамы түмектен кем болмаған. Исаның әмірі бойынша жындар өздерін құрбандарын жайлы қалдырған. Ал бейшара пенделер жандары тыныш тауып, Исаның маңайына жиналып, оның аяғының қасында отырған. Шошқалардың іштеріне кіруге рұқсат берілген жандар бұл жануарларды суға түсіп жоқ болуға мәжбүр етті. Гергесин елінің тұрғындарында бұл шағын шығын өте көп болып көрінгені соншалықты. Олар Исаның
батасын бас тұртты. Сөйтіп Исаның бұл манадай кетуіне тура келді. Зұлым, Иблистің күтіп тұрғаны да осы болатын. Табанның қарылғанда Әзәзіл Исаны күнәләп адамдардың бойына өміршіл, қорқыныш тудырды. Сөйтіп олар Исаның сөзін әрі қарай тыңдағылары келеді. Бұмыса келмейді керісінше. Шайтан адамдарды бақытсыздыққа ұшыратып, басқаларын қасіретке душар етті де, өзінің кінәсін мәсіхшілердің мойындарына артып қойып, оларды жұртшылыққа жек көрінішті қылды. Бірақ Исаның жоспары бұзылған жоқ. Жындарды шошқалардан денесіне енгізгенде, ол сонымен қоса кірі кіргізу үшін таза емес жануарларды өз өрбеткен яхудейлердің күнәларын да әшекерледі. Егер Иса жындарға тыйым салмағанда, олар шошқалары жағана емес, олардың иелерін де алып кететін еді. Бұл оқиғаны көрген Исаның оқушылары шайтанның адамдарға ғана билігін жүргізіп қоймай, жануарларға да билігін жүргізе алатынын түсінді. Құтқару өзінің сол кезде адамдарына қара күштің иесіне кісенің бұзып, тұтқындарға босата алатынын көрсетті. Иса ол жерден кетпенімен зұлымдықтың тұтқандары болсап, шыққан жандар егіліп, сайлаушының куәгерлері болып қала берді. Келі жазбада осыған ұқсас оқиғалар көп. Иса Сирафеникияндық әйелдің қызының ішінде жынды қуып шыққан. Бір соққыр, малқау жынды жас жігіт болған. Оның ішінен кіріп алған малқаулықтың жыны байғұсты отқа да түсіріп, суға да лақтырып өлтіргісі келді. Жын айналдағылар тағы да бір адам Капернаумға келіп, сенбірік ғибарат ханамның арқы шырқаусын шығарған. Достар, біздің радио парақшамыз өзінің соңына келіп те қалды. Демек, бұл программамыздың қорытындысын айта кету керек. Негізі істің басталып жатқанын қуанту керек пе? Әлде оның қорытындысы қуанту керек пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Менше қорытындысы деп ойлаймын. Себебі жасаған ісінің жемісін көріп, қорытынды арқылы бағалап, жүрегің қуантады. Баяғыда айтқандай, бидайды сепкенде емес, бидайдың жемісін жинаған кейін ыстық нанды жегенде кәдімгідей рахаттанасың ғой. Осымен біздің бағдарламамыздың аяғында тыңдаушыларымыз қандай пайда алды екен деген ойдамыз. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатымызға жеткеніміз. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп, ардағаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.